Армысыздар, арнамыздың тікелей эфирінде сөзіңіз аузыңызда хабары, студияда журналисті Ыбырай Райымқұлов. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы турасында болмақ. Осы бағдарлама аясында қазақстандық патриотизмді дамыту, қазақстандық патриотизмді біздің өскелең ұрпақтың бойына сіңіру, сол туралы айтылған болатын. Осы тақырыпты бүгін бізге тарқатып беру үшін арнайы келіп отқан қонағымыз бар, педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент Абай Қабақбайұлы Дүйсенбаев мырза. Абай Қабақбайұлы, қош келдіңіз. Енді осы қазақстандық патриотизм дегенді қалайша түсінуге болады, және осы патриотизм рухын өскелең ұрпақтың бойына сіңіруде қандай бағытта, қандай тәртіпте, қандай жүйеде жұмыстар жүргізіп жатыр? Қайырлы күн, көрермендер. Енді сұрақ өте өзекті мәселені қамтып отыр деп айтамыз. Себебі алдымен тоқталып кету керек. Мынау президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты үлкен мақаласы. Бұл тек қана мақала деп тануға болмайды. Бұл кәдімгі ұлттың стратегиялық маңызы зор осындай үлкен концепциясы деп айтуға болады. Себебі мұнда екі үлкен бағыт және екі үлкен бөлім және 6 бағыттан тұрады. Мұның үшін бәрі тұнып тұрған қазақстандық патриотизм, ұлт мәселесі. Соның үшін ұлттық код, тектілік, одан кейін прагматизм, бәсекеге қабілеттілік, осы мәселелер қамтылып отыр. Ал енді неге бұл мәселенің ішінде біз қазақстандық патриотизмге тоқталамыз? Себебі сіздер жақсы білесіздер, қазір дүние жүзінде жалпы 200-ден астам мемлекет бар. Оның ішінде Қазақстан Республикасы жер көлемі жөнінен 9 жыл тұрамыз. Бұл жерде мәселе былай отыр. Біздің осындай үлкен территорияда өмір сүруіміз, осы үлкен алып территорияны, тәуелсіздікті біз өзіміздің келесі ұрпағымызға мұра етіп қалдыру, ол үлкен өзекті мәселе отыр. Сондықтан да біз балаларды сол мектептің бастауыш сыныбынан бастап, немесе отбасынан бастап біз патриоттық рухта тәрбиелеуіміз керек. Оның негізін біз қайдан аламыз бастауларын? Бұл негізінде осы біздің қазақтың ұлттық мынау педагогикасы деп айтамыз ғой. Қазақ этнопедагогикасында, қазақтың салт дәстүрінде, ерлік дәстүрлі бәрі де бізге осындай жырмен, батырлар жырмен, немесе жаңа фольклорлық туындылар негізінде тәрбие құралы ретінде қолданыста бар. Ал енді осы кезге дейінгі біздің мынау сіз жақсы білеміз, патриотизмнің даму сатыларын өттік. Ол қандай? Біздің мемлекетіміз ең алғашқы кезде мынау түркі дәуірінде түркі патриотизмі, сақ патриотизмі, одан кейін бертін келе қазақ патриотизмі, Совет одағы кезінде советтік патриотизм, қазіргі уақытта сіздер жақсы білесіздер, біз қазақстандық патриотизм деп аталды. Дегенмен осыған қосалық қолданып жүрген қазір ұлттық патриотизм, елжандылық, ұлтжандылық деген ұғымдарда қолданыста бар. Мұның мағынасы қандай? Бұл да өте дұрыс, бәрі де қолданған заңды. Бірақ енді соның ішінде біз мемлекет құрушы ұлт болғаннан кейін көбіне біз қазақ патриотизміне, немесе жаңа қазақстандық патриотизм деген ұғымдарға тереңірек тоқталуымыз керек. Енді жаңа өзіңіз бір сөзіңізде айтып өттіңіз, жалпы батырлар жыры арқылы. Есіңізде болса, бұған біздің бала кезімізде үлкен аталарымыз осы батырлар туралы, Алпамыс, Қобыланды батыр, басқа да батырлар туралы жырларды кітаптан оқып, біз соны тыңдап отыратын едік. Қазіргі кезде енді бұндай көрініс өте некен саяқ. Жалпы осы Қазақстанның батырлары, қазақтың батырлары турасындағы балаларға арналған әдебиет қазіргі кезде жеткілікті деп ойлайсыз ба? Енді бұл үлкен, былай айтқанда маңызы зор сұрақ деп айта аламыз. Шынында бұл кішкене әрден бастайтын болсақ, мысалы Қобыланды батыр жырын кезінде Нұрпейіс Байғанин бір тәулік бойы жырлайтын болған. Ол сол кездегі импровизаторлық қабілетпен сол құйма құлақ елдің жыршы жыраулары жеткізген. Енді ондай бізде қазір сол деңгейде жеткізетіміз жыршы жыраулар өте аз, санаулы. Ал енді батырлар жыры туралы қазір кітаптар өкінішке орай шынында қазір біздің жалпы тенденция байқалып отыр. Ол негізі үлкен деградация деп айтуға болады. Ол қазір мысалы мектеп оқушылары жалпы қоғамда кітап оқу өте төмендеп кетті. Мысалы қазір жаңағы бір кітапты алып, соны қызығып, оны ізіне түсіп оқу деген қазір шын айтқанда ол үрдіс қалды. Қазір кітапханаларда жалпы
мектеп кітапханасында болсын байқап қарасаңыз оқушылар арасында кітап оқып отқанды біз аз кездестіреміз. Енді мұнаған соны біз үрдісті жандандыру керек сияқты, себебі жаңа кітап оқуның акциясын кеңейтіп, балаларға осы батырлар жыр туралы мынау мектептерде осыны насихаттап, мен тіпті ойлаймын, батыр жырын жаңағы мектепте арнайы курс ретінде жаңағы балаларға оқытса, батырлар жыр туралы жаңағы драматургиялық студиялар ашса екен деймін. Сонда мына батырлардың тұлғалық біз қасиетін әрі қарай біз балаларға түсіндіріп, осындай батырлар болды деп біз үгіт насихатты жолға қояр едік. Содан кейін екінші мен ойлаймын, мына қазақ батырлар туралы жақсы бір мына фильмдер түсірілсе екен, деректі фильмдер. Онымен қоса қазір енді кино индустриясы жақсы дамып отыр ғой. Мысалы біз мынау жаңа ғана көшпендер деген фильмді қолға алып жатырмыз. Шетелдің мынау Түркияның, мынау үнді басқа Корей фильмдерінің орнын соны ығыстырып, патриоттық мәні жоғары қазақтың батырларына арналған жақсы деректі фильмдермен жақсы осындай сериалдар түсірілсе, нұр үстіне нұр болар деп ойлаймын. Сонда біздің балаларымызға бұл насихат жүйесі алдағы уақытта кең тарайды. Енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, сөзіңіз аузыңызда, сізден шыққан сөз. Осы педагогика ғылымдарын зерттеп жүрген ғалымсыз. Енді осы мектепте біздің білім беретін арнайы мекемелерде жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, театрлар ашылса, мысалға, я болмаса студиялар, тағы да бір қосымша жаңағы сабақтар болса деп. Сіз тағы да бір артқа оралсақ, мен сіздің есіңізге салып өтсем, біздер оқыған кездегі мектепте мысалға факультатив деген болды. Сол факультативтер қазір неге жандандырса қалай болады? Мысалға, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің факультативі деп, сол факультативтің ауқымында жаңағы батырлар туралы жырларды насихаттау. Сол неге соны қолданбасқа деп ойлаймыз? Сіздің пікіріңіз қалай? Бұл өте орынды сұрақ. Негізінде бұл сұрақты енді мектептің оқу тәрбие үдерісіне кішкене тоқталуға тура келіп тұр. Мынау қазір этнопедагогика деген қазір педагогиканың саласы қалыптасып келе жатыр. Кезінде мынау Совет одағынан адыраған кезде бізде осы этнопедагогиканың мектепте алғашқы осы элементтері пайдаланды. Атамекен бағдарламасы, Елімай бағдарламасы деді. Бірақ кейін кезде ол бағдарламалар әрі қарай өзінің жалғасын таба алмай қалды, өкінішке орай. Бірақ енді айту керек, қазір біздің мектептерімізде көбіне тәрбиеге қарағанда оқуға біз көңіл бөлеміз. Оқу сапасы деп айтамыз. ұбт-ның жаңа жетістіктері, нәтижелерін көп айтады. Тәрбиеге келген кезде біз осы тұсты көп айтпаймыз. Шынында біз тәрбиеге көңіл бөлуіміз керек. Мынау Әл-Фарабидің жақсы сөзі бар: тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы деп айтады. Олай болатын болса, бізге тәрбие бірінші қажет болып отыр. Соның үшін жаңа орынды сұрақ қойып отырсыз. Мына факультатив сабақтар негізінде қазір мектептерде өкінішке орай аты өзгерді. Ол қазір арнайы курстар дейді, немесе элективті курс деп айтады. Ол жаңағы Совет одағы кезінде мынау іргелі пәндер дейді. Соны қиын пәндерді оқыту үшін балаларға жаңағы факультатив курстар ұйымдастыратын еді. Ал енді мектептерде бұл қазір бар, бірақ дегенмен жаңа арнайы курс деп отыр. Осыны әлде болса мектептерде осыны жетілдірсе жақсы болар еді. Сонда балалардың танымдық үрдісі немесе тәрбиеге деген көзқарас оң жаңағы біздің былай айтқанда шешім табар деп айта аламыз. Оны айтып отқан себебім мына шетелдің тәжірибесін айтып кетейін. Мысалы біз Ұлыбритания деген мемлекетте болдық. Сонда мектептерде міндетті пән тек 4-5 пән оқытылады. А қалған пәндерді біз сұрасақ, олардың көбісі элективті курс дейді. Оның ішіне жаңағы би өнері бар, сосын жаңағы сурет салу бар, сосын драматургия бар. Одан соң жаңағы айтып отқан көп жаңа балалардың шығармашылығын арттыратын пәндер қосылған екен. Бұлай ойласақ, бұл өте дұрыс сияқты. Мысалы, қазір біз жаңартылған бағдарламасын мектептерде енгізгелі отырмыз. Алдағы уақытта біз ойлаймыз, жаңағы білімді насихаттау талап етумен қатар, осы тәрбие үдерісіне де, тәрбие мәселесіне көп көңіл бөлуіміз керек. Сонда осы дұрыс болады деп ойлаймын. Көп рахмет. Әбеке, студиямызға келіп, осы өзіміздің халқымызға, жалпы біздің бауырларымызға қажетті мағлұматты беріп, негізінде ел болам десең, бесігің түзе дейді қазақ. Патриот болмаса, елін сүйетін, отанын сүйетін азаматтар болмаса, ол мемлекеттің болашағы бар деп айту қиын. Сондықтан да сіздің осы бағытта атқарып жатқан ерен еңбегіңіз жемісті болсын.
студиямызға келіп алтын уақытыңызды бөлгеніңізге тағы да алғысымызды білдіреміз. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.